Европадағы Тибет жастар қауымдастығы Бейжіңде 2022 жылы қысқа олимпиаданың өткізілуіне қарсы шықты. Олар ірі спорт шарасының жобасы таныстырылып жатқан ғимарат алдына жиналып, өз наразылықтарын білдірді. Нысанға басып кірмек болған наразы топты тәртіп сақшылары дер кезінде ұстап, полиция бөлімшесіне жеткізді. Естеріңізге салайық, Қытай астанасы 2022 жылы қысқа олимпиада ойындарын өткізуге еліміздің Алматы қаласымен бәсекеге түседі. Жеңімпаз шаһар Малайзияның астанасында шілденің 31 күні белгілі болады.